қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері қаламыздың нөмірі 57 ші сәбилер бақша сауласында 5 тал шырша мен 5 тал пирамидалы терек отырғызды акцияға кішкентай балғындар да атсалысты ағаш отырғызу акциясына қазақстан халқы ассамблеясының барлық этномәдени орталықтарының өкілдері қатысты ағаш отырғызу арқылы олар жұртшылықты алдағы республика күнімен құтықтады. бастамаға кішкентай бүлдіршіндер қатысты мақсаты баланы қазірден бастап қоршаған ортаны аялап табиғатты қорғауға үйрету бүгін міне бала бақшалармен бүгін ағаш отырғызу акциясы басталды бұл мейрамымыз енді ағаш деген үлкен, үлкен қазіргі балалар сияқты тарыдай кіріп таудай өседі ғой ағаштың да қасиеті күшті сондықтан да біздің қазақстанымыздың ұрпақтары осы үлкейіп әдемі сұлу болып кішкентайлар болса да үлкен болып өссін ағаштай жарқырай берсін жана берсін өмірде тек жақсылықты ғана көрсін ә, тәрбиесі мол болып үлкен азамат болсын ағаш отырғызу сауапты іс ұрпаққа мұра қалдырғанмен парапар. пар жасыл желектің көп болуы экологиялық ахуалды жақсартуға септігін тигізеді біз ағаш отырдық Республика республикака мереке республи кұтты болсынмен болсын. бірге Бізде өсеміз Сәбелер бақшасына 280 жүз бүлдіршін барады мектеп алды мекеме заманға сай кабинет құрал жабдықтармен жабдықталған жеті қазақ үш орыс тіліне білім беретін топтар бар әйгерім тоқпанғызы юрий белевский ерті сақпарат.